Сәлем, қыздар! Сіздермен бірге Төребек Әлия. Бүгін сіздерге Қытайдан алған заттарыма распаковка жасаймын. Мұнда жаздық аяқ киім, сапасы өте күшті болып келді. Екінші, бұл да жаздық аяқ киім. Екеуінің де сапасы күшті, есіктің алдына кигенге өте тамаша. Мұндағы қалың носки, бұл менде клиентімнің заказы болды. 10 штук носкиді бар жоғы 1200 теңгеге алдым. Сапасы өте тамаша болды. Доставкасіне шамамен 700 теңгедей төледім. Келесі затым бұл ойыншық. 3 жастан асқан балдарға ойнауға өте тамаша. Сандарды, түстерді үйренуге, балдардың дамуына өте күшті. Осы ойыншықты алуға сіздерге кеңес беремін. Сапасы да қатты ауыр болмайды, шамамен 900 граммдай шықты. Өзімнің ойлағаннан да күшті болды. Қыздар, мен YouTube арнама тіркеліп, қоңырау белгісін басып қойыңыздар. Алдағы уақытта сіздерге осылай ең күшті деген распаковкалармен бөлісіп отырамын. Осы заттарды сіздер де алып көрсеңіздер болады, ешқандай да өкінбейсіздер. Барлығының да сапасы керемет болып келді. Енді мына ойыншықты өздеріңіз алып сатсаңыздар да болады.